Басты ақпараттық арна жұмысын жалғастырады. Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студияда Нұрбек Жәлел. Елбасы Түркістан облысының Сарыағаш қаласында Ресей және Өзбекстан президенттерімен кездесті. Бейресми басқосуда Нұрсұлтан Назарбаев, Владимир Путин және Шавкат Мирзиев үш мемлекет арасындағы әріптестік мәселелерін талқылады. Атап айтқанда, сауда-экономикалық және мәдени-гуманитарлық саладағы ынтымақтастыққа айрықша назар аударды. Сонымен қатар, ТМД және басқа да халықаралық ұйымдар аясындағы өзара іс-қимыл мәселелері қозғалды. Тараптар өңірлік және халықаралық күн тәртібіндегі негізгі басымдықтар жөнінде де пікір алмасты. Хорошие переговоры провели, я по прессе читал. Да, я думаю, довольны. Хорошие. Мы впервые сделали вот по нашему примеру, у нас же региональные встречи проходят. Мы первую провели встречу, вот Шавкат Мирзиёев предложил. Тысяча с лишним человек приехал из России. Вот, хорошо. Вот сами они регионы начнут работать, и все очень будет хорошо. Таяу шығыс бейбіт процесі бойынша Қазақстан ұстанымы анық әрі нақты. Бұл туралы еліміздің сыртқы істер министрінің орынбасары Ержан Ашықбаев Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің отырысында мәлімдеді. Жиынға қатысушылар халықаралық қауымдастықты сөзден іске көшуге шақырды. Кеңеске Иерусалимнен бейне байланыс арқылы таяу шығыс бейбіт процесінің арнайы үйлестірушісі Николай Младенов үндеу жасап, қазір аймақтағы шиеленіскен жағдайды бірлесіп шешудің қажеттігін айтты. Ал қазір Газа секторында экономикалық дағдарыс орнаған. Дүниежүзілік банк мәліметі бойынша Палестина жастарының арасындағы жұмыссыздық 70% құрап отыр. Сондықтан Младенов израильдіктер мен палестиналықтарды қақтығыстан бас тартуға шақырды. Осы ретте Қазақстан делегациясы таяу шығыстағы жағдайға байланысты елдің ұстанымын жеткізді. Таяу шығыс процесі бойынша Қазақстанның ұстанымы айқын. Біз тараптарды келіссөзді жалғастыруға шақырамыз. Әсіресе екі жақты форматтағы жүздесуге күш салу керек. Диалог Біріккен ұлттар ұйымы жарғысы, қауіпсіздік кеңесінің қарарлары, бейбітшіліктің жол картасы, араб бейбіт бастамасы, Мадрид принциптеріне негізделіп жүргізілуі тиіс. Бейбітшілік пен ядролық қарусыз әлем, тұрақты даму, адам құқығы, таяу шығыс үшінде жоғары принцип болуы тиіс. Жақында ғана Астанада әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшыларының 6-шы съезіне қатысушылар қастық, кемсітушілік және діни тұрғыдағы қақтығысты жеңу жолында халықаралық ынтымақтастықтың маңызды екенін атап өтті. Қазақстан аймақта тұрақтылық пен бейбітшілікті орнатуға бағытталған барлық іс-әрекетті қолдайды. Шымкенттік кәсіпкерлер жолдауда жария етілген бизнестің жол картасы бағдарламасының 2025 жылға дейін ұзартылуын құптайды. Себебі өндірісті өркендетуге қаржы көптеп бөлінсе, сәйкесінше жаңа жұмыс орындарын ашуға мүмкіндік мол болар еді, дейді іскер топ өкілдері. Мегаполисте текстиль саласын жандандырған кәсіпорынның тауарлары қазір шетел асуда. Алайда отандық өнімге мемлекеттік тапсырыстың жоқтығы көңіл құлазытады, дейді сала мамандары. Шымкентте таза мақтадан тігілген маталар мен бұйымдар шетелге шығарылып жатыр. Қаладағы тоқыма кәсіпорны ағалтынды егуден бастап, дайын өнімге дейін арадағы технологияны өздері атқарады. Басты ерекшелігі, даладан жинап алынған мақта талшығын өздері өңдейді. Тоқыма цехында мақтадан тоқылған қатты сұрмата әрі қарай боялып, одан түкті бұйымдар жасалады. Түрлі халаттар мен қолорамалдар, төсек орын жаймаларына дейін осында дайындалады. Ал бұл жетістікке кәсіпорын мемлекет қолдауының арқасында жеткен. Бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы мен қаржылған өндіріс орны тіпті экспортқа бағдарланған өндірісті қолдау бағдарламасы аясындағы субсидияға да қол жеткізген. Осы бағдарлама шеңберінде біз 2,5 миллиардтан асам миллиард теңге қолдау көрдік. Бұл қолдаудың арқасында кәсіпорындар орнына тұрып, жұмысын бүгінде жұмысын іске асырып жатыр. Осы бүгінде тұрған өнімнің бәрі, осы кәсіпорындардың бәрі өнімі отандық өнім. Осыны біз экспортқа да шығарып жатырмыз, отандық нарыққа да шығарамыз. Шымкенттен шығатын текстиль өнімдерінің құны шетелдікінен әлдеқайда арзан. Шикізат жергілікті жерде өсетін болғандықтан бағаға да әсер етеді. Бұл еліміздегі толық жұмыс істейтін өндірістік циклі бар жалғыз тоқыма комбинат. Серіктестікте 400-ден аса адам жұмыс істейді. Бизнес жол картасы жалпы 2010 жылдан бері елбасымыздың бастауымен іске асырылып келеді. Шымкент қаласына 40 миллиард теңге көлемінде инвестицияны құрайтын 180 жоба мақұлданып, соларға бүгін күнге дейін қолдау көрсетіліп келеді. Субсидия кепілдік ретінде, инфрақұрылым жүргізу ретінде. Бұл бағдарлама шеңберінде 400-ден астам кәсіпорын осы бағдарламаның қолдауын алып келеді.
Бизнестің жол картасы шарапатын көріп отырған кәсіпорындардың бірі. Өскемендегі өнеркәсіптік жабдықтарды шығару зауыты. Аталған кәсіпорын құрылыс пен инфрақұрылым, машина жасау, энергетика, металлургия, тау-кен және де мұнай химиясы өнеркәсіп салаларында инженерлікті қызмет көрсету ісіне маманданған. Құбыр жүргізу барысында қолданылатын түрлі арматураларды осы жерден шығарылады. Бүгінде Қырғызстан мен Өзбекстан сияқты мемлекеттердің нарығында бағындыруда. Зауыт ісінің ілгерілеуіне бизнестің жол картасы бағдарламасы айрықша қарқын беріп келеді. Соңғы 4 жыл ішінде аталған кәсіпорын бұл жоба бойынша жалпы 600 миллион теңге несие алған. Бұл несие өндіріс орнын жаңғыртуға үлкен мүмкіндіктер берді. Сәйкесінше кәсіпорын қуаттылығы да біршама артты. Сонымен қатар шығаратын өнім түрлерін де көбейтіп, нарықта бәсекелестік қалыптастырдық. Қазір мұндағы жұмыс кезеңдеп автомат жүйеге ауысуда. Әзірге байқап көру үшін роботтандырылған алғашқы кешен орнатылды. Жыл соңына дейін тағы үшеуін орнату жоспарланып отыр. Нұрбек Байбосын, Елмира Ахметова, Нұрмахан Мұсатов, Нұрмахан Бекмұратов. Хабар 24, Шымкент және Өскеменнен. Биылғы жолдауда студенттерді жатақханамен қамту мәселесі де кеңінен қозғалды. Дәлірек айтқанда 2022 жылға дейін кемінде 75 мың орынға шақталған жаңа жатақханалар құрылысын бастауы тапсырылды. Биылдың өзінде еліміз бойынша 5 мыңдай студент жатын орынмен қамтылмақ. Ал Батыс Қазақстан облысында тек колледж студенттерінің өзіне 2 мыңдай орынға жетекен. Тақырыпты сол өңірдегі әріптесім толықтырады. Биыл республика бойынша студенттік жатақханалар құрылысы үшін ел қазынасынан 1 миллиард 47 миллион теңге бөлініп отыр. Таяудағы 3 жылда отандық университеттер мен колледждерде білім алып жатқан 75 мың студент жаңа жатақханалармен қамтылуы тиіс. Кәсіпкерлердің жаңа құрылыстарымен қатар қонақ үй мен хостел секілді нысандарды жатақханаға лайықтап қайтадан салып шығуына мүмкіндік бар. Мысалы үшін сіздің облысыңызда хостелдер және мысалы үшін басқа объектілер, гостиницалар, тағы адмизданиялар болса, оларды біз жатақхана ретінде қолдануға болады. Бірінші талап бар. Біріншіден осы объект 50 жылдан үлкен болмау керек. Аресте ешқандай келісімшарты аяқталғаннан кейін осы объектіне мемлекет меншікке беруге болады, немесе өзінің меншігінде қалдыруға болады. Ақжайық өңірінде тек колледждерде білім алып жатқан 1800-дей студент жатақханаға зәру. Олардың бәрі қалада тұратын тума туыстарын сағалап, немесе пәтер жалдап амалдап жүргені рас. Дегенмен облыста келешекте бой көтеруі тиіс бірнеше жатақхананың жобасы дайын. Жаңа нысандар аудан орталықтарында да салынбақшы. Бүгінгі күнге біздің облыс бойынша 3 жатақхана салуға құжаттылық сметалық құжаттамалары әзірленуде. 1300 орынға Ақсай қаласында Бурлин ауылында 150 орынға, қалада бір жатақхана 150 орынға, екіншісі 500-ге. Өңірдегі ең көне білім ордасы Махамбет Өтемісов атындағы мемлекеттік университетінде 5 мың студент білім алуда. Олар осы оқу орнынан 24 түрлі мамандықты меңгеріп шығады. Университет басшылығының айтуынша, келер жылы 500 адамға есептелген 9 қабатты жатақхана құрылысы басталады. Биыл біздің университет барлық талаптарға сай келетін 500 орындық жатақхана салуға тапсырыс беріп отыр. Мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында инвестордың барлық шығындары бюджет қаржысы есебінен өтелетін болады. Қаражат осы 500 орынның толығып отыруына қарай төленеді. Оны арнайы құрылатын комиссия анықтайды. Мемлекеттік жекеменшік әріптестік бағдарламасының ережесіне сәйкес мемлекет 8 жылдың ішінде инвесторға қаржыны қайтаратын болады, ал кәсіпкерлер ғимаратты оқу орнының меншігіне өткізеді. Сонымен қатар студенттердің айлық төлемақысы шәкіртақының 15%-нан аспауы тиіс. Талғат Серікқалиұлы, Болат Жарылғасов, Қанат Махмұтов, Орал, Хабар 24. Жаһан жаңалықтарымен жалғастырамыз. Тайваньда ірі темір жол апаты тіркеліп, 17 адам қаза тапты, тағы 100 жолаушы жарақат алды. Оқиға Илань уезіне қарасты Суао мекенінің жанында болды. Шулин қаласынан Тайдун шаһарына кетіп бара жатқан поезд белгісіз себептермен жолдан шығып кеткен. Оқиға кезінде поезда 310 жолаушы болған. Қазір оқиғаның мән-жайы анықталып, тергеу жүріп жатыр. Ал ақштың Клемсон қаласындағы тұрғын үй кешенінің бірінде еден опырылып құлап, 30 адам жарақат алды. Оқиға көп қабатты ғимаратта орналасқан түнгі клубта болды. Сауыққа жиналған адамдар билеп жатқанда бірінші қабаттағы еден жертөлеге құлаған. Әзірге оның опырылуына не себеп болғаны белгісіз. Қазір тексеру жұмыстары жүріп жатыр.
Сауд Арабиясы билігінің журналист Джамаль Хашогидің Стамбул қаласындағы консулдықта қаза тапқан мойындауы халықаралық қауымдастықтың сынын ашырады. Біркен ұлттар ұйымы тез арада ашық әрі жан-жақты тергеу жүргізуді талап етті. АҚШ президенті Дональд Трамп: «Сауд Арабиясы жақсы одақтас мемлекет, бірақ журналистің өлімі кереғар әрекет екенін жеткізді». Ал Австралия премьер-министрі Скотт Пейн мен кей елдердің саясаткерлері мен бизнесмендері Эр-Риядта өтетін ірі экономикалық форумға қатысудан бас тартты. Еске сала кетейік, кеше Сауд Арабиясының ұлттық телеарнасы бас прокурорға сілтеме жасап, Хашогидің осы елдің Стамбул қаласындағы консулдығында өлгенін хабарлады. Ақпарға қарағанда Хашоги ғимараттағы адамдармен сөзге келіп, төбелес шығып, соңында журналист қаза тапқан. Осы іске қатысты корольдықтың 18 азаматы тұтқынға алынып, екі жоғары лауазымды тұлға отставкаға кетті. Қостанайлықтар биыл аграрлық саланы ғылыммен ұштастыруға басымдық беріп отыр. Осы орайда мал және өсімдік шаруашылығында бірқатар зерттеулер жасалмақ. Ғалымдар заманауи жабдықтардың тілін меңгеруге барынша күш салады. Озық технологиялар еңбек өнімділігін арттырып, сапалы өнімге жол ашады. Аграрлық ғылымды игеруді қостанайлықтар қашанда алғы шепте. Жергілікті агрономдар мен фермерлерге тәжірибе шыңдауға бар мүмкіндік жасалған. Бүгінде ғылыми зерттеу институты жанында соңғы үлгідегі зертханалар жұмыс істейді. Олар толығымен цифрландырылған. Мысалы, мына тың технологиялар 9 көрсеткіш бойынша сүт сапасын анықтайды. Күніне 1500-ға тарта сынаманың нәтижесін береді. Жақын арада лаборатория тағы да жетілдіре түспек. Время измерений уменьшится. Өлшеу уақыты қысқарады. Егер бұрын 10-13 минут аралығында 10 сынама алсақ, енді дәл сондай уақытта 20-30 сынама алуға мүмкіндік туады. Агрохимия анализін жасау зертханасы да жаңа деңгейге көтеріледі. Бидай мен мал азығынан бөлек, енді мұнда асыл тұқымды малдарға генетикалық зерттеулер жасалады. Барлық асыл тұқымды малдардың генетикалық нәтижелері, оның шыққан тегі болуы шарт. Яғни біз малдарды құжаттандырумен айналысамыз. Лабораториядағы барлық көрсеткіштер бірыңға республикалық ақпарат жүйесіне жүктеледі, сонда расталады. Мы хотим помочь. Мұндағы селекционерлердің сиырдың өнімділігі жоғары жаңа тұқымын шығарғанына көп уақыт болған жоқ. Аймақтың ауа райына бейімделген жылын 6000 тонна сүт беретін тұқым қаратомар деп аталады. Ол қара шұбар сиырды голштиндік өгізбен будандастыру арқылы алынған. Они адаптированы к нашему климату. Оның басты ерекшелігі төзімділігі. Ашық далада қатты аязға шыдай алады. Жылы мезгілдердің қолайсыз кезеңдерінде өнімділігін жоғалтпайды. Сиырлардың салмақ қосуы таңғаларлық. 18 айлық таналар 400 келіге дейін тартады. Жергілікті сиыр экономикалық жағынан шетелдік тұқымнан әлдеқайда тиімді. Данияр Сұлтанұлы, Ермек Мұхамедияров, Қостанай, хабар 24. Жылы жайда көкөніспен бірге балықты да өсіруге болады. Енді мұндай заманауи технология Қазақстанда да енгізілмекші. Оңтүстік кореялық компания осы жобаға 2,5 миллион доллардай инвестиция салуға дайын. Ерекше жылыжай туралы оңтүстік Кореядағы тілшіміз Владислав Цойдың бейне материалы. Бұл ерекше жылыжай. Осында тек көкөніспен жеміс-жидек қана емес, балық өсіруге болады. Ал өсімдікті суару үшін жерасты аквариумының сөзгіден өткен су түрі қолданылады. Осылайша өнертапқыштар елді экологиялық таза өнімен қамтамасыз етіп отыр. Сыртынан да, ішінде де бұл қарапайым жылыжай. Осында салат жапырақтары және басқа да көкөністер өсіріледі. Ерекшелігі суару технологиясында. Топырақтың үстіңгі қабатының астында балықты өсіруге арналған су қоймасы бар. Биосүзгіш суды қоқыс және аммониден тазартады. Сосын қоректік заттарға бай су мен өсімдіктер суарылады. Әрі қарай пайдаланған тіршілік көзі балықтарға келеді. Осылай су айналып жүреді. Су температурасын, топырақ ылғалдылығын, көмір қышқыл газ деңгейін және басқа да параметрлерін компьютер бақылайды. Ең маңызы, өсімдік тамырлары жылы жерде болу керек. Сондықтан қыста қазақстандық жылыжайларда жылу жабдықтары ерекше назарда болады. Осындай нысананың құрылысы Жамбыл облысы Қордай ауылында басталды. Егер жоба сәтті жүзеге асса, мұндай кешендер еліміздің басқа аймақтарда да пайда болады. Қазақстан нарығы біз үшін өте тартымды, сондықтан өз технологияларымызды енгізуге дайынбыз. Жылы жайлар құрылысы біткеннен кейін жергілікті мамандарды оқытуды және техникалық көмек көрсетуді жоспарлап отырмыз. Ал көкөніске сұраныс өссе, жылы жайлар санын көбейтеміз. Осындай технология арқылы
400 тонна көгініс, және жылан балық пен бекіре секілді 40 тонна балық өсіруге болады. Қазақстан алғашқы өнімді келесі жылдың 1-90-ында алуды көздеп отыр. Балық пен көгіністі Ресей мен Орталық Азия елдеріне экспорттау жоспары бар. Владислав Цой, Ольга Лян, Хабар 24, Оңтүстік Корея. Оқушылардың қоршаған орта туралы танымын жетілдіріп, оны таза ұстауға қатысты жауапкершілігін арттыру. Қорғалжын экологиялық обсерваториясының орнитологиялық орталығында осындай ерекше бағдарлама жүзеге асырылуда. Жоба ақ елшілігінің шағын гранттары негізінде қолға алынды. Осы демалыста экологиялық тәрбие бағдарламасының тәрбиеленушілері қорғалжын қорығына барды. Балалар үш күн бойы орнитология аумағындағы құстарға бақылау жасады. Еліміздегі ақыш елшілігінің өкілдері балалардың уақытты тиімді өткізуіне жағдай жасады. Біз мұндағы кішкене көлдің бірін таңдадық. Сол жерде мекен еткен құстарды дүрмен бақыладық. Өкінішке орай қоқиқазды көре алмадық, бірақ үйректерді, су құзғынды көрдік. Мен мұндай саяхат алғаш рет шығып тұрмын. Өте қызықты болды. Қорғалжын қорығының көркін жай ғана сөзбен жеткізу мүмкін емес. Әсіресе маусым, шілде, тамыз айларында айдынында тулаған балықпен көл бауырлай ұшқан құс көздің жауын алады. Ұшқан құс пен жүгірген аң, жыбырлаған жәндік түгелдей осы арқаның аядай ғана жерін алып жатқан қорғалжын қорығынан пана тапқан. Суылы, нулы жер болғандықтан өсімдік те сан алуан. Құстың 500-ден астам түрін кездестіруге болады екен. Оның бесеуі бүгінде қызыл кітапқа енгізіліп, ерекше қорғауға алынған. Мы начали привозить с прошлого года. Өткен жылдан бастап қорыққа келетін оқушылар тобы құрылды. 250-ге жуық бала қонақ болды. Ең қызығы бізге келіп кеткен жас өрендер енді табиғатты ластамаймыз деп уәде беріп жатады. Қоршаған ортаны қорғауға атсалысамыз деген ниет бар оларда. Демек, бұл бастаманың берері мол. Оқушыларға айтқымыз келген ойымызды жеткізе алдық деген үмітім бар. Бұл жоба келер жылдың ақпан айына дейін жалғасады. Кейін курстың қорытындысына сай орнитология бойынша бағдарлама әзірленіп, білім және ғылым министрлігіне таныстырылады. Нәтижесінде 5-ші, 6-ші, 7-ші, 8-ші сынып оқушыларына арналған арнайы курс бағдарламасы дайындалмақ. Әсел Тумашқызы, Наурыз Базаров, Хабар 24, Ақмола облысы. Әлемдік спорт түрлерінің күніге хабар тарататын тілшілер қауымы бүгін жасыл алаңда өздері сынға түсті. Хабар агенттігінің 23 жылдығына орай мини-футболдан баспасөз қызметкерлер арасында жарыс өтті. Биылғы бәсеке халық жазушысы Шерхан Мұртазаны еске алуға арналды. Шағын футбол турниріне қатысуға 30-ға тарта команда қатысуға ниет білдірген. Биыл футбол десе, ішкен асын жерге қоятын жандар 16 команда болып жарысқа түсті. Олар 4 топқа бөлініп ойын көрсетті. Сайыс бірден тартысты басталды. Ұйымдастырушылар мен кәсіпқой аяқ топ шеберлерінің айтуынша, доп додасы жыл санап өзінің ауқымын кеңейтіп, деңгейін арттырып келе жатыр. Сөйтіп, Астана Арена стадионда бақ өкілдері ала допты ұршықша ерді. Бұл турнирге бірінші емес 3-4 рет келдім. Жігіттердің алдында енді кішкене ойындары да, тактика жағынан да, өздерін техника жағынан да кішкене осал болған. Қазір көріп отырмын, жігіттер жаттығып, жігіттер дайындалып келгені көрініп тұр. Жігіттердің тактикалық жаңағы өзінің бір схемаларын жасап, сондықтан турнир өсіп отыр деп ойлаймын. Жігіттердің де деңгейі де өсіп отыр. Сондықтан жақсы, турнир жалғаса берсін. Көпшілік хабардың дәстүрлі турнирін көптен күтті. Сондықтан болар өңірлерден Тараз, Талдықорғаннан командалар келді. Ал ойыншылар жасыл алаңда жан алысып, жан берісті. Ширек финалда жеңіске жеткендер үздік төрттікті құрады. Осылайша Цаи командасын 3-1 есебімен жеңген хабарлықтар финалға жолдама алды. Ал 2-1 есебімен қарсыласын қапыда қалдырған Тараз командасы 3-ші орынға табан тіреді. Ал талдықорғандық Тұран командасының ойыншылары ақтық мәреде хабарлықтарды қапыда қалдырды. Қонақтар турнир иелерін 5-1 есебімен жеңіп, жеңіс тұғырынан көрінді. Тұран командасының ең алғашқы осы республикалық турнирдегі үлкен бір додал жарыстағы бірінші орыны, үлкен жүлдесі. Барлық команданың мүшелері шын мәнінде жан алысып, жан берісіп, ең соңына дейін ойнап, осы бүгінгі қуаныштың, мерейтойдың иелері хабар командасымен финалда жолықтық. Өте тартысты ойын болды, жігіттердің ешқайсының осалы жоқ. Шын мәнінде бұл жерде мен ойлаймын, жеңіс емес, әріптестердің барынша бір-бірімен қарым-қатынасы, сыйластығы деп ойлаймын.
Бұл турнирде үздік ойын көрсеткен бақ өкілдері түрлі аталым бойынша марапатталды. Алғаш рет халық жазушысы Шерхан Мұртаза атындағы сыйлық табысталды. Айта кетсек, биыл бас жүлде иегерлері 300 мың теңге ұтып алса, екінші орынға 200 мың, үшінші орынға 100 мың теңге сыйақы берілді. Әсел Тумашқызы, Ерлан Наурызбаев, Марат Тиханбаев, Хабар 24, Астана. Осы уақытта келіп жеткен ақпараттар легі тәмәм. Арнамыздың эфирінде амандықта қайта жүздескенше.